Армысыздар, құрметті білім сүйер көрермен, эфирде зерде зияткерлік телесайысы, және оның жүргізушісі мен Асем Сартбаева. Терең білім тәуелсіздігіміздің тірегі, елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев айтқандай, қазір бой жарыстыратын заман емес, ой жарыстыратын заман. Біздің қоғамда адал терең біліммен еңбекті ұштастырған ғана табысқа жете алатынын естен шығармаған абзал. Біздің бүгінгі сайыскерлеріміздің рухани сауаттылығы мықты, демек көп оқитын жастар екеніне сеніміз мол. Ендеше бүгінгі ойынымызды бастамастан бұрын екінші апталық ойынның қатысушыларымен таныс болыңыздар. Данияр Қорғанбай, Маңғыстау ауданы Есір Айшу ауылындағы орта мектептің 9-шы сынып оқушысы. Көптеген қалалық және облыстық жарыстардың жеңімпазы. Болашақта ұшқыш болғысы келеді. Ойынға қатысу мақсаты жеңіске жету. Сүйікті пәні алгебра. Бос уақытында футбол, волейбол ойнағанды ұнатады. Өмірлік ұстанымы тек қаналға. Нұрай Тулеева, Ақтау қаласы нөмірі 21-ші орта мектебінің 9-шы сынып оқушысы. Қалалық олимпиадада қазақ тілі және әдебиеті пәнінен 3-ші орын алған. Ойынға қатысу мақсаты жеңіске жету. Сүйікті пәндері қазақ тілі мен әдебиеті. Болашақта журналист болғысы келеді. Бос уақытында кітап оқығанды ұнатады. Өмірлік ұстанымы өз күшіңе сен. Әділет Бақытжанов, Түпқараған ауданы Максим Горький атындағы мектеп лицейдің 9-шы сынып оқушысы. 9-шы республикалық зерде ғылыми жоба байқауының аудандық, қалалық республикалық кезеңдерінің жүлдегері. Ойынға қатысу мақсаты білімін сынау, сүйікті пәні физика, болашақта қаржы маманы болғысы келеді. Бос уақытында волейбол, баскетбол ойнағанды ұнатады. Өмірлік ұстанымы білім инемен құдық қазғандай. Ерсултан Нұрасылы, Маңғыстау ауданы Есір Айшу ауылындағы орта мектептің 9-шы сынып оқушысы. Қазақстандық интернет олимпиадасынан қазақ тілі мен әдебиет пәнінен 1-ші орын алған. Ойынға қатысу мақсаты жеңіске жету. Сүйікті пәндері дене тәрбиесі және география. Болашақта еліне адал қызмет еткісі келеді. Бос уақытында волейбол ойнағанды ұнатады. Өмірлік ұстанымы жеңіске жетер шын жүйрік. Ал сайыскерлеріміздің білімін тұрақты сарапшымыз Ақтау қалалық білім үйлестіру орталығы дарын ісі бойынша сектор меңгерушісі Махина Сәндігүл Мұратқызы саралайтын болады. Зерде зияткерлік телесайысының демеушісі Абди Кеңсе тауарлар дүкені. Зерде зияткерлік телесайысы 4 кезеңнен тұрады. Олар бәйге, таңдау, табыс, тіл білгірі және ой жүрік. Алғашқы кезеңнің шартын түсіндіріп өтейін. Қазір сіздерге тест түрінде ортақ 12 сұрақ оқимын. Әр сұраққа жауап ретінде 4 нұсқа беріледі. Сіздер берілген нұсқалардың ішінен дұрыс жауапты табуларыңыз керек. Дұрысын тапқан ойыншы өзінің алдындағы тетікті бірінші болып басуы тиіс. Яғни жылдам ойлап шапшаң қимылдауы қажет. Ал алғашқы белгі берген сайыскердің жауабы дұрыс болмаса, келесі сұраққа жауап беруге мүмкіндігінен айырылады. Сондай-ақ дұрыс жауапты жүргізуші өзі оқиды. Ал әрбір дұрыс жауапқа 10 ұпайдан есептелетін болады. Ойын шарты түсінікті болса, алғашқы айналым бәйгені бастаймыз. Абди кеңсе тауарлар әлемі. Мұнда сіз мектеп және кеңсеге қажетті құрал жабдықтардың барлығын табаласыз. Балалардың шығармашылығын арттыратын түрлі оқу құралдары мен сан алуан сыйлықтардың бәрі бар. Сіздер үшін осындағы қызметкерлер қалауыңызға қарай қажетті заттардың түр-түрін таңдап береді. Біздің мекенжайымыз Ақтау қаласы, 27-ші шағын аудан Абди ғимараты. Алғашқы айналымның алғашқы сұрағы биология пәні бойынша мұқият тыңдаңыздар. Жасушада майдың түзілетін жері А. Голджи жиынтығында, Б. Жасуша орталығында, С. Тегіс эндоплазмалық торда, немесе Д. Түйіршікті эндоплазмалық торда. Бірінші болып басқан әділет? Голджи жиынтығында. Голджи жиынтығында жоқ әділет дұрыс емес, сіз асығыстық таныттыңыз. Дұрыс жауабы С жауабы, тегіс эндоплазмалық торда. Алғашқы айналымның 10 ұпайы бізде қалады. Келесі сұрақ мұқият тыңдаңыздар. Қолды шынтақ буында бүгетін бұлшық ет. А. Екі басты бұлшық ет. Б. Үш басты бұлшық ет. С. Дельта тәрізді бұлшық ет. Немесе Д. Тігінші бұлшық ет. Нұрай? Екі басты бұлшық ет. Екі басты бұлшық ет. А жауабы дұрыс айтасыз, 10 ұпай сізде. Келесі. Жанама мен жанасу нүктесіне түсірілген радиус өзара қандай болады? А. Перпендикуляр, Б. Параллель, С. Сүйір, немесе Д. Параллель емес. Бірінші болып басқан Данияр. Перпендикуляр сіз. Әрине, құттықтаймын, 10 ұпай сізде, Данияр. Келесі, параллелограммның екі қабырғасының қатынасы 3:5, периметрі 48 сантиметр. Қабырғалары неге тең? А. 6-10 сантиметр, Б.
тоғыз, он бес сантиметр, С, он үш, он екі сантиметр, және Д, үш, бес сантиметр. Алдарыңызда қалам мен қағаз бар, есептеулеріңізге болады. Бірінші болып басқан Ерсултан. Бұл жауабы 9-15 сантиметр. Әрине, 9-15 сантиметр. Жарайсыз, оны пай сізде. Келесі, әр түрлі энергиялар түрлерін электр энергиясына айналдырушы құрылғы. А. Трансформатор. Б. Генератор. С. Электрометр. Немесе Д. Транзистор. Физика пәні бойынша сұрақ. Ер балалар бұл сұрақтың жауабын білет деп ойлаймын. Я, бірінші болып басқан тағы да Ерсултан. Генератор. Генератор, әрине, оны пай сізде. Келесі, биіктік артқан сайын атмосфералық қысым. А, өзгермейді. Б, температураға байланысты. С, кемейді, немесе Д, артады. Бірінші болып басқан Данияр. Артады. Артады, жоқ, дұрыс емес, дұрыс, жоба кемейді. Демек, биіктік артқан сайын атмосфералық қысым кемейді. Келесі сұрақ. Әдебиет пәні бойынша мұқият тыңдаңыздар. Көркем шығармада суреттелетін табиғат көрінісі қалай аталады? А. Монолог. Б. Пейзаж. С. Мінездеме. Немесе Д. Арнау. Бірінші болып басқан Нұрай. В. Пейзаж. В. Пейзаж. Әрине, көркем шығармада суреттелетін табиғат көрінісі пейзаж деп аталады. Жарайсыз, оны пай сізде, Нұрай. Келесі, Шыңырау повесінің авторы кім? А. Тәжібаев. Б. Кекілбаев. С. Нұрпейісов. Немесе Д. Мұртаза. Нұрай, жауабыңыз? В. Әбіш Кекілбаев. Әрине, жерлесіміз Әбіш аға Кекілбаев. Он ұпай сізде. Келесі, элементтің атом нөмірі нені көрсетеді? А. Атомдық орбиталдар санын. Б. Атомдағы нейрондар санын. С. Атомдағы протондар санын. Немесе Д. Протон мен нейтрондар қосындысын. Бірінші болып басқан Данияр. Да, протон мен нейтрондарын қосынсын. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс жауабы атомдағы протондар санын көрсетеді. Келесі сұрақ, мыс нитратының термиялық ыдырау теңдеуіндегі барлық коэффициенттердің қосындысы нешеге тең? А. 2-ге, Б. 4-ге, С. 8-ге, және Д. 9-ға. Химия пәні бойынша сұрақ. Бірінші болып басқан Ерсултан. Вот 4-ге. Вот төртке жоқ, дұрыс емес, дұрыс жауабы 9-ға тең, оны пай бізде қалады. Келесі сұрақ. К служебным частям речи относятся А. Предлоги, частицы, союзы. Б. Междометия, обращения, вводные слова. С. Существительные, глаголы, прилагательные. Немесе Д. Причастие, депричастие, наречие. Бірінші болып басқан Нұрай. А. Предлоги, частицы, союзы. Әрине. Тайм, оны пай сізде. Алғашқа айналымның соңғы сұрағы мұқият тыңдаңыздар. Укажите глагол условного наклонения. А. Идите, снижайте. Б. Остался бы, сделал бы. С. Скажи, прощай. Или Д. Играют, пишут. Бірінші болып басқан Данияр. А. Идите, снижайте. А. Идите, снижайте. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс жауабы. Остался бы, сделал бы. Оны пай тағыда бізде қалады. Алғашқы кезеңде қатысушыларымыз жарыса жауап беріп, көзді ашып жұмғанша, алғашқы айналымның сұрақтары толығымен оқылып болды. Олай болса, бәйгенің қорытындысына назар аударайық. Әзірге бірінші айналымның қорытындысы бойынша алда келе жатқан Нұрай. Нұрайда 40 ұпай, екінші орында Ерсултан 20 ұпай, үшінші орында Данияр 10 ұпаймен. Ал өкінішке орай Әділет сізде әзірге 0 ұпай, бірақ сізде алда мүмкіндігіңіз бар. Білімді оқушылар арасындағы тартысты ойынымызды одан әрі жалғастырамыз. Екінші кезеңнің шарты бойынша алғашқы айналымда жинаған ұпайларыңыз сақталады. Қазір сіздерге туған елімнің тарихы, өнерлігі өріскең және жағрафия тақырыптары бойынша 15 ұяшық ұсынылады. Сұрақтардың күрделілігі әр ұяшықта көрсетілген ұпай санына байланысты. Бірінші айналымда аз ұпай жинаған ойыншыдан бастап кезекпен таңдау жасалады. Егер ойыншы өзі таңдаған сұраққа жауап бере алмаса, менің қарсыластар деген сөзімнен кейін түймені бірінші болып басқан сайыскер жауап бере алады. Ал егер ол сайыскер дұрыс жауап берсе, онда сол ұяшықтың ұпайын өзіне алады. Ал қос айналымның қорытындысы бойынша ұпайы ең төмен бір қатысушы ойыннан шығады. Сондықтан қапы қалмаңыздар. Ойын шарты түсінікті болса, тартысқа толы келесі кезең таңдау табыс.
Алғашқы айналымның қорытынсы бойынша ұпайы төмен қасушы әділет сол себепті таңдау сізге бұйырады. Бірінші, қай ашықты таңдайсыз? География 10. География 10, мұқият тыңдаңыз. Атмосфераның оттекті құрамы қанша пайыз? Әділет? 21 пайыз. Әрине, 21 пайызды атмосфераның оттекті құрамы құрайды. 10 пайыз сізде. Данияр, қай ашықты таңдайсыз? Өнерліге өріскең 10. Өнерліге өріскең 10. Бір ғасыр көлемінде өмір сүрген ақын. Данияр, жауабыңыз? Жауап жоқ. Қарсыластар? Нұрай, жауабыңыз? Жамбыл Жабаев. Әрине, Жамбыл Жабаев бір ғасыр өмір сүрген. Жарайсыз, 10 ұпай сізден, Нұрай. Келесі таңдау кезегі Ерсұлтан өзіңізде. География 30. География 30. Қазақстанның Қытаймен шекарасының ұзындығы қанша шақырым? 17. Еліміз 5 мемлекетпен шектеседі, соның бірі Қытай. Осы аралық қанша шақырым? Ерсұлтан, жауабыңыз? 1421. 1421. Жоқ, дұрыс емес. Қарсыластар? Қазақстанның Қытай мен шекарасының ұзындығы қанша шақырымды құрайды? Қарсыластар, жауап бар ма? Ендеше дұрыс жауапты тыңдаңыздар. Қазақстанның Қытай мен шекарасының ұзындығы 1460 шақырымды құрайды. Келесі таңдау, Нұрай, өзіңізде. Қай ашықты таңдайсыз? География 20. География 20. Қазақстанның ең ірі су электр станциясы. Қазақстанның ең ірі су электр станциясы. Қалай аталады? Өскемен су электр станциясы. Өскемен жоқ, дұрыс емес. Еліміздегі ең ірі су электр станциясы Бұқтырма деп аталады. 20 ұпай бізде қалады. Келесі таңдау, Әділет, өзіңізде. Туған жерімнің тарихы 10. Туған жерімнің тарихы 10. Тұңғыш қазақ ғарышкері Тоқтар Әубәкіров ғарышқа қай жылы, қай күні аттанды? Жоқ, дұрыс емес. Қарсыластар, жауап бар ма? 94. Тұңғыш ғарышкер Тоқтар Әубәкіров қай жылы ғарышқа аттанды, қай күні? Құрметті қатысушылар, ендеше біле жүріңіздер. Тұңғыш ғарышкер Тоқтар Әубәкіров 1991 жылы 2 қазанда ғарышқа аттанды. Есте сақтап жүріңіздер. Келесі таңдау, Данияр, өзіңізде қай ашықты таңдайсыз? Туған жерімнің тарихы 20. Туған жерімнің тарихы 20. Арғы қазақ мифологиясы, Маңғыстаунама, Гипербория, Түс көрген заман шежіресі және тағы да басқа кітаптардың авторы, маңғыстаулық жазушы кім? Әбіш Кекілбаев. Әбіш Кекілбаев жоқ, дұрыс емес. Қарсыластар? Бірінші болып басқан Нұрай. Серікбол Қондыбаев. Әрине, Серікбол Қондыбаев. Жарайсың, Нұрай, 20 ұпай сізде. Келесі таңдау, Ерсұлтан, өзіңізде. География 40. География 40. 1856-1857 жылдары хан тәңірі шыңына дейін барған зерттеуші кім? Жауап жоқ. Қарсыластар? Хан тәңірі шыңына дейін барған зерттеуші. Бірінші болып басқан Әділет. Семенов. Толық аты жөнін айтсаңыз. Семенов Тянченский ма? Иә, әрине, дұрыс айтасыз. 1856-57 жылы хан тәңірі шыңына дейін барған зерттеуші ол Семенов Тянченский. Құттықтаймын, 40 ұпай сізде, Әділет. Келесі таңдау кезегі, Нұрай, өзіңізде. Өнерліге өріскен 20. Өнерліге өріскен 20. 2003 жылдан бастап Шәкен жұлдыздары атты халықаралық кинофестиваль өткізіліп келе жатқан қала. Яғни, Шәкен жұлдыздары халықаралық кинофестивалі қай қалада өткізіліп келеді? Алматы қаласы. Әрине, Алматы қаласында. 20 ұпай сізде, жарайсыз. Келесі таңдау кезегі, Әділет, өзіңізде. Қай ашықты таңдайсыз? Туған жерімнің тарихы 30. Туған жерімнің тарихы 30. Адамның шығу тегін жан-жануарлар немесе өсімдікпен байланыстыру сенімі қалай аталады? Адамның шығу тегін жан-жануар немесе өсімдікпен байланыстыру сенімі қалай аталады? Әділет? Жауап жоқ. Қарсыластар? Бірінші болып басқан Нұрай. Анимизм. Анимизм жоқ, дұрыс емес. Дұрыс жауабы тотемизм. 30 ұпай бізде қалады. Данияр, қай ашықты таңдайсыз? География 50. География 50. Қазақстандағы титан магний өнеркәсібі орталығы қай қала? Ақтөбе. Ақтөбе жоқ, дұрыс емес. Қарсыластар? Титан магний өнеркәсібі орталығы қай қала?
Қарсыластар жауап бар ма? Ерсултан? Қостанай. Қостанай жоқ, дұрыс емес. Еліміздегі Титан Магний өнеркәсібі орталығы ол Өскемен қаласы. 50 ұпай бізде қалады. Келесі таңдау, Ерсултан, өзіңізде. Өнерлігі өрскен 30. Өнерлігі өрскен 30. Әнім сенедің, қайықта, кешікпей келемдебең әндерінің авторы. Шәмші Қалдаяқ. Әрине, Шәмші Қалдаяқ. Жарайсыз, 30 ұпай сізде, Ерсултан. Келесі таңдау, Нұрай, өзіңізде қаяшты таңдайсыз. Өнерлігі өрскен 40. Өнерлігі өрскен 40. Қол өнері кілемде, сөз өнері жалғастыруыңыз керек. Шешенде. Шешенде жоқ, дұрыс емес, қарсыластар. Қол өнері. Қол өнері кілемде, сөз өнері Данияр. Өлеңде. Әрине, өлеңде, жарайсыз, 40 ұпай сізде, Данияр. Келесі таңдау, Әділет, өзіңізде. Туған жерімнің тарихы 50. Туған жерімнің тарихы 50. Қазақстан Республикасы тіл туралы заңы қашан қабылданды? Яғни қай жылы қай күні? Жыл сайын осы мерекені елімізде тойлап атап өтеміз. Қай күні? Әділет, жауабыңыз бар ма? 1997 жылы. 97 жоқ, дұрыс емес. Қарсыластар. Бірінші болып басқан Рай. 1995 жылы. 95 жылы жоқ, 95 жылы ата заңымыз қабылданды. Қазақстан Республикасы тіл туралы заңы 1989 жылы 22 қыркүйекте қабылданды. 50 ұпай бізде қалады. Келесі таңдау, Данияр, өзіңізде. Өнерлігі өрскен 50. Өнерлігі өрскен 50. Театр әртісі Тұңғышбай Жаманқұлов қандай белгілі фильмдерге түсті? Әрине, Тұңғышбай Жаманқұлов көптеген фильмдерге түсті, дегенмен соңғы жылдар түскен бір екі-үш фильмін атасаңыз жеткілікті. Қандай танымал белгілі фильмдер? Жауап. Құрметті қатысушылар, театр әртісі Тұңғышбай Жаманқұлов 1993 жылы Әбілқайыр хан, 95 жылы Абай, 2006 жылы Көшпенділер және 2009 жылы Адасқандар фильмінде түсті, сол себепті 50 ұпай бізде қалады. Туған жерімнің тарихы 40. Туған жерімнің тарихы 40. Қыпшақтарда құлдарды қалай атаған? Жауап жоқ. Қарсыластар. Қарсыластар, жауап бар ма? 40 ұпайдың сұрағы. Қыпшақтарда құлдарды ялаң көк деп атаған, 40 ұпай бізде қалады тағы да. Құрметті телекөрермендер, құрметті қатысушылар, екінші айналымның қорытындысы бойынша Ерсултанда 30 ұпай, Нұрайда 50 ұпай, Даниярда 40 ұпай және Әділетте 50 ұпай. Ал қос айналымның қорытындысы бойынша Нұрайда 90 ұпай, Ерсултан, Данияр, Әділетте 50 ұпайдан. Екінші айналымның шарты бойынша бір қатысушы ойынды тоқтату керек. Ерсултан, Данияр, Әділеттің ұпайы тең 50 ұпайдан, ал ойынның шарты бойынша бір оқушы ойынды тоқтатуы тиіс. Сол себепті үш қатысушыға ортақ тұрақты сарапшымыз Сәндігүл Мұратқызы сұрақты қояды. Құрметті қатысушылар, мұқият тыңдаңыздар. Қазақстан Республикасының конституциясы неше баптан тұрады? А жауабы 77, Б жауабы 95, Д жауабы 89, С жауабы 98. Бірінші болып басқан Әділет. Конституция 98 баптан тұрады. Дұрыс. Дұрыс, жарайсыз, Әділет. Құттықтаймын, 10 ұпай сізде. Сіз келесі айналымға жолдам алдыңыз. Ал енді Данияр мен Ерсултанға қосымша тағы да бір сұрақ оқылады. Мұқият тыңдаңыздар. Қазақстан Республикасының конституциясында адам құқықтары мен бостандықтары көрсетілген бөлімді қалай атайды? А жауабы парламент, В жауабы үкімет, С жауабы президент, Д жауабы конституциялық кеңес, Е жауабы адам және азамат. Бірінші болып басқан Данияр. Адам және азамат. Е жауап дұрыс. Жауап дұрыс. Құттықтаймыз, Данияр, сіз келесі айналымға жолдама алдыңыз. Құрметті қатысушылар, құрметті телекөрермендер, ойынымыздың шарты бойынша осы жерден бір ойыншы ойында тоқтату керек. Сол себепті Ерсултан, біз сізбен осы жерден қоштасамыз. Сізге демеушіміз Абди кеңсе тауарлар дүкені ұсынған осындай сыйлықты тарту етеміз. Келіңіз ортаға. Білімді болыңыз, көп оқыңыз, биіктерден көріне беріңіз деп тілеймін. Жарайсыз. Нұрай, Данияр, Әділет, құттықтаймын, сіздер келесі айналымға жолдама алдыңыздар.
Келесі айналым тіл білгірі деп аталады. Бұл кезеңде сіздерге үш яшық беріледі. Әр яшықта қазақ тілінде жұмбақтар жасырылған. Сіздер жұмбақтың жауабын тауып, орыс және ағылшын тілдеріндегі аудармасын айтуларыңыз қажет. Егер жауабын үш тілде айтсаңыз, онда 30 ұпай. Екі тілде айтсаңыз 20 ұпай. Сәйкесінше сол сөзді табумен ғана шектесеңіз, онда 10 ұпай беріледі. Ал егер сайыскер өз сұрағына жауап бере алмаса, менің қарсыластар деген сөзімнен кейін түймені бірінші болып басқан сайыскер жауап беруіне болады. Ойын шарты түсінікті болса, үшінші кезең тіл білгірін бастаймыз. Әділет, сізге үш яшық берілген, бірінші және екінші, үшінші. Қай яшықты таңдайсыз? Екінші яшық. Екінші яшық, мұқият тыңдаңыздар. Құстың атын алған, аңның затын алған. Жұмбақтың жауабы? Әділет, жауабыңыз? Жауап жоқ. Қарсыластар? Бірінші боп басқан Данияр? Жарғанат. Жарғанат жоқ, дұрыс емес. Нұрай, жауабыңыз бар ма? Жоқ. Құстың атын алған, аңның затын алған. Жұмбақтың жауабы түйе құс. Орысша ағылшынша қалай болады түйе құс деген? Бірінші болып басқан Әділет, түйе құс орыс тілінде қалай болады? Страус. Өте жақсы, ал ағылшын тілінде? Ағылшын тілінде білесіз ба қалай аталатын? Жоқ. Қарсыластар? Түйе құс орысша страус, ағылшын тілінде кейін бөт деп аталады, немесе острич. Әділет, сізде 10 ұпай, ал 20 ұпай бізде қалады. Келесі таңдау, Данияр, өзіңізде бірінші немесе үшінші яшық, қай яшық таңдайсыз? Үшінші яшық. Үшінші яшық, мұқият тыңдаңыз. Арқырап бұлағы, гүрілдеп тұрады, сырты жас, іші қыз, кеппейді қырауы. Жұмбақтың жауабы? Жауап жоқ. Қарсыластар? Нұрай, жауабыңыз? Боран. Боран? Дұрыс емес. Арқырап бұлағы гүрілдеп тұрады. Сырты жаз, іші қыс, кеппейді қырауы. Бұл жұмбақтың жауабы тоңазытқыш. Тоңазытқыш орыс және ағылшын тілінде қалай болады, Әділет? Орысы холодильник. Холодильник ағылшын тілінде? Құрметті қатысушылар, тоңазытқыш орыс тілінде холодильник, ал ағылшын тілінде refrigerator деп аталады. Келесі таңдау, Нұрай, өзіңізде сізге бірінші яшық, мұқият тыңдаңыз. Ешкімде жемейді, тәтті екен демейді, сарғайып піседі, үзіліп түседі. Жұмбақтың жауабы? Жауап бар ма, Нұрай? Алма. Алма, жоқ, дұрыс емес. Қарсыластар? Бірінші болып басқан Данияр? Жапырақ. Жапырақ, әрине. Орыс тілінде және ағылшын? Лист. Лист. Ағылшын тілінде? Жауап жоқ, қарсыластар? Жапырақ деген сөз ағылшын тілінде leaf немесе sheet деп аталады. Данияр, сізде 10 ұпай, жарайсыз. Қымбатты көрермен, қадірлі ойыншылар, үшінші кезеңді аяқтадық. Ендеше ойынның қорытындысына назар аударайық. Үшінші кезеңнің қорытындысы бойынша Данияр мен Әділетте 70 ұпайдан ойынның шарты бойынша бір қатысушы ойынды тоқтату керек. Сол себепті екі қатысушыға ортақ бір сұрақ қойылады. Сұрақты тұрақты сарапшымыз Сәндігүл Мұратқызы қоятын болады. Мұқият тыңдаңыздар. Амангелді сарбазы, Түркісіп туындыларының авторы, суретші кім? Бірінші болып басқан Данияр? Әбілхан Қастеев. Әрине, Әбілхан Қастеев, құттықтаймыз, Данияр, сіз келесі айналымға өттіңіз. Бүгінгі ойын әрқайсымыз үшін өте пайдалы болды деп есептеймін. Әділет, келіңіз ортаға. Бүгінгі ойында өзіңіздің біліміңізді, талантыңызды таныта білдіңіз. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Сізге демеушіміз ұсынған осындай сыйлықты тартып өтеміз. Міне, қымбатты көрермен, қадірлі ойыншылар, сіз болып, біз болып ойынның үшінші белесін бағындырдық. Кезекте соңғы айналым, ортада қос сайыскер ғана қалды. Аздан соң үздіктің үздігін, яғни екінші апталық ойынның жеңімпазын анықтайтын боламыз. Құрметті қатысушылар, сәттілік серік болсын деп тілеймін. Бұл кезеңнің мақсаты сайыскерлеріміздің ойлау қабілеті мен ойын жеткізіп, сауатты сөйлеу дағдысын қалыптастыру. Соңғы кезең ой жүйріктің ережесін айтып өтейін. Қос қатысушыға ортақ логикалық тапсырма беріледі. Ойлану уақыты 1 минут. Ұпай саны бойынша жеңіп келе жатқан сайыскер бірінші болып жауап береді. Ал бұл уақытта екінші қатысушы жауапты естіп қоймау мақсатында студия сыртына шыға тұрады. Егер сіз нақты дұрыс жауап берсеңіз 20 ұпай, ұқсас жауап болса 10 ұпай. Дұрыс емес немесе мүлдем жауап болмаса, онда ұпай есептелінбейді. Дайынбыз ба? Ендеше іске сәт.
Неліктен сорпадағы еттің пісуі оның әлсіз немесе күшті отта тұрғанына байланысты емес. Я, құрметті қатысушылар, сіздерге берілген бір минут уақыт аяқталды. Опай саны бойынша бізде алда келе жатқан Нұрай, сол себепті сіз бірінші жауап бересіз. Ал Данияр, сіз студия сыртына шыға тұрыңыз. Нұрай, сонымен сіздің жауабыңыз? Ол булану арқылы піседі, яғни ол отқа байланысты емес, ет деген өзінің қаныққан бу арқылы. Нақты жауап берсеңіз? Конденсациялану арқылы. Сіздің жауабыңыз осындай. Жақсы, сіздің жауабыңызды тыңдадық, ендеше Даниярдың жауабын тыңдайық. Данияр, сонымен сорпадағы еттің пісуі оның әлсіз немесе күшті отта тұрғанына байланысты емес. Не себепті? Сіздің жауабыңыз? Себебі еттің тығыздығына байланысты. Еттің тығыздығына байланысты. Солай ойлаймын. Толық жауабыңыз осы. Жақсы, ендеше дұрыс жауапты білу үшін экранға назар аударыңыздар. Сонымен дұрыс жауап, себебі әр заттың меншікті қайнау температурасы бар. Ол берілген жылу көлеміне байланысты емес. Қоса ескердің жауабы дұрыс емес, сол себепті екеулеріңізге де ұпай берілмейді. Қымбатты көремендер, соңғы айналымның ұпайларын біліп отырсыздар, ал ойынның жалпы қорытындысына назар аударыңыздар. Ойынның жалпы қорытындысы бойынша Нұрайда 90 ұпай, ал Даниярда 70 ұпай. Данияр, келіңіз ортаға, сізге демеушіміз Абди кеңсе тауарлары ұсынған осындай сыйлықты тарту етеміз. Төртінші кезеңге дейін жеттіңіз, мұның өз үлкен жетістік деп білем, жарайсыз. Қазақстан Ақтау телеарнасының облыстық білім басқармасымен бірлескен Зерде зияткерлік телесайысының екінші апталық кезеңде жеңіске жеткен Ақтау қаласы нөмірі 21-ші орта мектебінің 9-шы сынып оқушысы Нұрай Түлеева марапатталады. Келіңіз ортаға. Нұрай, сізге Зерде зияткерлік телесайысының арнайы дипломы, сондай-ақ демеушіміз Абди кеңсе тауарлары ұсынған осындай сыйлықты тарту етеміз. Жарайсыз. Нұрай, осы сәтті пайдалана отырып, кімге алғыс айтасыз, кімге сәлем жолдайсыз? Мені қолдаған достарыма, ұстаздарыма, ата-анама алғысымды білдіремін. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, апталық ойынның жеңімпаздары айлық ойынға қатысуға жолдамалады. Ал айлық ойынның жеңімпаздары ақтық ойында бас қосатын болады. Құрметті көрермендер, сондай-ақ естеріңізге сала кетейік, ойынымыздың демеушісі Абди кеңсе тауарлар дүкені. Абди кеңсе тауарлар әлемі. Мұнда сіз мектеп және кеңсеге қажетті құрал жабдықтардың барлығын табаласыз. Балалардың шығармашылығын арттыратын түрлі оқу құралдар мен сан алуан сыйлықтардың бәрі бар. Сіздер үшін осындағы қызметкерлер қалауыңызға қарай қажетті заттардың түр-түрін таңдап береді. Біздің мекенжайымыз Ақтау қаласы, 27-ші шағын аудан Абди ғимараты. Бүгінгі зерделі ұл мен қыз, ертеңгі зиялы қауым. Қазақстан Ақтау арнасында келесі сенбіде кездескенше аман сау болыңыздар. Әр қазақтың баласы ұшқыры ой түйіп, шырайлы сөз саптайтын білімпаз болсын деп тілейміз. Жастармыз жалынды, сүйінді дарынды, асуды ақылмен алымыз.